Қайырлы таң, құрметті көрермен, сіздермен бірге Индира Мұратбайқызы. Біз бүгін пайдалы кеңес айдарында тісті қалай ағартуға болады сол жайында әңгімелейміз. Ол үшін бізге лимон керек. Лимонды кесіп алғаннан кейін оның шырынын сығып аламыз. Біз міне өзімізге керекті мөлшерде лимон шырынын алдық. Енді ары қарай осы лимон шырынымен тісімізді жуатын боламыз. Міне, тісімізді тазартып болдық. Дәл осындай тіске арналған масканы бірнеше рет қайталап отырсаңыз, онда біраз уақыттан кейін нәтижесін көре бастайсыз. Сонымен қатар тағы да бір айта кету керек. Тісіңізді сіз әр кезде сутегінің асқын тотығымен тазалауыңызға болады, яғни перекспен. Тағы да бір ескертетін нәрсе, тек күнделікті пайдаланып жүрмеңіз, өйткені кері әсері болуы мүмкін.